Аргентинаның бірнеше қаласында әуежайдағы жүк тасушылар ереуілге шықты. Осының салдарынан 10 мыңдай жолаушы жолынан қалды. 60-тан астам ұшақ рейсі тоқтатылған. Шеруді терминалдың ұшу-қону аймағында жолаушылар жүгін тасымалдау, жөнелту және жеткізумен айналысатын жұмысшылар бастаған сыңайлы. Олармен әуежайға қызмет көрсететін компания арасында кикілжің туындаған. Ереуіл 20 сағатқа жалғасты. Мәселеге елдің еңбек министрлігі араласып, тараптармен келіссөз басталды.